Мінекей, біздің келесі тапсырысымыз дайын. Құдалық кішігірім. Дастарханымыз дайын болды. 2 салатымыз бар. 2 түрлі ассорти, балық, нарезка, сухари мінекей. Мінекей салатымыз. Куриный. Балық мінекей. Печеныйларды былай жібердік. Сухофрукты мінекей. Осындай әдемі айна ыдысымызда жібердік. Панчомыз да бар. Әдемі дастарханымыз дайын.